Артамызға шаңдан қосылған барша көрерменге таң нұрлы болсын. Қымбат көрермен, тікелей эфирде қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Республикамызда Қазақстан дауысы балалар жобасы өтіп жатыр. Соған орай біздің жерлесіміз Латиф Саламат кеше ғана шартылай финалға жолдама алып, үлкен жетістікке қол жеткізіп отыр. Дәл қазір біздің сол бір Латифтің қолдаушылары қонақжай студиямызға келіп жайғасты. Яғни нөмір 3-ші балалар музыка мектебі директорының тәрбие жөніндегі орынбасары Дауылбаева Гүлназ Айбекқызы және де Латифтің жетекшісі нөмір 3-ші балалар музыка мектебінің оқытушысы Ғазиза Жұбанова атындағы Ақтөбе филармониясының әншісі Әкімжан Шәкіров. Қош келдіңіздер, ассаламу алейкум, амансыздар ма? Бүгінге қалай жетістік құтты болсын, Латифтің. Рахмет көп көп. Енді осындай бір керемет жетістікпен бөлісуге келгендеріңізге көп көп рахмет. Ең алдымен Латифке тоқталайық, қалай өтті? Енді бұл ретте Әкімжанның өз айтар е, қандай орындау болды? Баршаңызға қайырлы таң, ақтөбеліктер, қазақстандықтар. Енді Латиф менде оқып жатқан 3 жыл болды өзі. 3 жыл бойы менен өзім номер 3-ші балалар музыка мектебінің ұстазымын. 3 жыл болды өзі. 3 жыл болды ғой? 3 жыл болды. 3 жыл болды. Біз алдыңғы жылы Латифпен Қазақстан дауысына жібергенбіз. Сол кезде өтпедік, іріктеуден өтпедік. Сол кезде айтқан ағай, менің арманым осы Қазақстан дауысына қатысып, осы өзім бағымды сынасам деп. Сол кезде өтпеген кезде жаңағы мамасы айтады, үйге барғанда қатты жылады дейді. Маған айтпайды, ер бала болғасын, үйге барып қатты жылады дейді, 4-5 күн көңіл күйі жоқ дейді. Енді кешегіде осы әр балаға, енді Алланың берген бір өзінің нығметі шығар, Алланың берген өзіне бағы шығар. 4000 баланың ішінен іріктелу өтті. 4000 баладан кеше ғана эфир болып, тікелей эфир, 12 бала қалды. 4000 баладан, ол өте үлкен жетістік. Енді Латифтің өзінің айтуы бойынша, маған кеше көрмейтін даудан өтіп келген кезде, ағай, маған осы да жетіп атыр, болдым мен деді. Ол өмірінде ең алғашқы қадамы, ең алғашқы эфирі, кеше эфирдің өзінде де айтып жатыр, ең бірінші менің тікелей эфирім. Бұған дейін эфирге шығып көрмеген. Телевизиялық шолуға мүлдем шыққан жоқ. Сол тағын айтсам болады. Енді бұған дейін бірінші кезеңде бағын сынаған уақытта, яғни ең алғашында өтпеді деп жатырсыз, ал енді осы қазіргі таңда жартылай финалға жолдама алып, үлкен жетістікке қол жеткізіп жатыр. Дайындық күшейді ме, сыры неде? Дайындық күшейді, ең бірінші ол баланың өзінің талпынысы. Манада айтып жатырмын ғой, осы Алланың берген бағы шығар ол балаға. Жаңа мен анасына звондап айтып жатырмын ғой, өтті келесі кезеңге деп. Ағай, сіз маған пранк ұстап жатырсыз ғой дейді, пранк деп жатырсыз. Мен айттым, ешқандай пранк емес, келесі кезеңге өтті, көрмейтін дауға. Бізде бұлай қанша ұйықтап тұрсам да, мен бұл финалға барамыз деген ой мүлдем болған жоқ. Латифтің өзінде де ой болған жоқ. Кешегіде жекпе-жек кезеңінде өткен кезде де, ағай, мен келесі кезеңге барғым келмейді. Достарымның көбісі өзінің ең жақын досымен жекпе-жекке шығарып қойды. Ең жақын досының. Сол кезде жаңа эфирде айтып жатыр ғой, жекпе-жек кезеңінде кіммен шыққың келмейді дегенде, Мұхаммедин деген менің жан досым бар, солмен шыққым келмейді деп, именно сол баламен шығарып қойды. Иә, 3 баланың арасынан шықты. Сол кезде айтты, ағай, мен уже достарымды, балдардың ана жылап тұрғанын мен уже шыдамаймын дейді, уже кіші болса да. Енді кеше де уже бұл финалдан одан кейін кешегіде тікелей эфирден өтіп, бұл финал жолдама алды. Әр топтан 3 баладан қалды. Егер одан бүйірді өтіп кетіп атсақ, финалда болса өте керемет болады. Финалға жетудің өз үлкен бір жеңіс дейсіз ғой, иә? Үлкен жеңіс, қазірдің өзінде ол үлкен жеңіс біз үшін. Қазіргі уақытта енді Гүлназ ханым, өзіңізге толығырақ айтып өтсеңіз, осы бір Латифті қолдау мақсатында қандай шаралар, жұмыстар жүргізіп жатырсыздар? Кеше біздің номер 3-ші балалар музыка мектебінің мұғалімдері, біздің әріптестеріміз көшеде жүріп, паркте жүріп, дауыс жинап, бізге мындай футболкалар киіп, кеше мындай флайерлар таратылып, QR-кодтармен осы жерде телефонмен тақаса, жаңағы Қазақстан телеарнасынан несі шығады сразу. Бірден дауыс беру жүйесі шығады, сонымен дауыс жинап. Ең маңызды бұл жерде дауыс болды. Дауыспен ғана өтті. 15-те 15.1
Толшиноға қанша уақыт берілді? Жартақ сағат. Жарты сағаттен бір үлкен бір көп сияқты көрінгенмен, осы күткенде өтіп болмайды жарты сағат. Мен бірақ деген кеше, иә, тікелей эфирде дауыс жинаған кезде тез өтіп кетті. Жарты сағаттың 5 минут сияқты өтіп кетті. Иә, бұл жерде біздің мектебіміздің барша ұстаздарына және басшымыз Айсұлу Бақыткерейевна көп-көп алғыс айтамыз. Осылай енді бізде қазір мектеп кезде каникул ғой, енді демалыс уақыты. Оған ешқандай қарамай ұстаздарымыз осы біздің оқушымыз, Ақтөбеміздің бетке ұстар талантты азаматы деп, барлығы қастарына кішкентай балдарын ертіп алып, тума-туысын ертіп алып, осылай қолдау жасап жатқан барша ұстаздарға алғыс айтқым келеді. Осы тағы да бір сұрағым келіп отырғаны, енді Латиф бұның алдында өтпей қалды деп айтып жатырсыз ғой. Сол уақыттағы қателік не болды? Дұрыс ән таңдалмады ма? Иә, өте дұрыс сұрақ болды ма? Ол кезде репертуар жағы дұрыс болмаған шығар. Енді Латиф 3 жылда, маған қазір Латиф 3 жыл бұрын қандай болды, қазір қандай болды десе, менде толық көрсететін өзімнің видеом бар да. Қандай болып келді, қандай болып шықты. Енді біз қазіргі уақытта Латифпен қатты мақтанамыз. Латиф тек қана вокал жағынан бес, оны білсеңіз, фортепиано класында да оқиды, өте керемет, ол көптен конкурстан бас жүлдесін иеленді ол. Латиф, ол баланың өзінің талпынысына, еңбегіне осы үш жыл ішінде ол өте үлкен бір белеске шықты деп айтсақ болады. Ал енді Гүлназ ханым, мектептегі мақтанар шәкірттерінің бірі осы Латиф Саламат. Енді ең алғаш қабылдаған уақыт Латиф қандай болып келді? Мектеп тарапынан қандай қолдаулар көрсетіліп жатыр? 2016 жылы Латиф ең бірінші фортепиано класына қабылданды. Сол жаңа қабылдау кезінде өзі емтиханы болады. Жаңағы слухын тексереді, ритм тексереді, сол бойынша қабылданды. Одан кейін 2017 жылдан бастап ол өзінің қалауы бойынша екінші мамандық вокалға келді. Екі мамандықты алып жүру өте қиын. Соған қарамастан Латиф осындай қаншама ірі байқауларға қатысады. Байқаулардан келсе де емтихандарға өзі дайындалады, емтихандарға қатысып өзінің толықтай бесін алып, өте мықты еңбек қор бала. Бізде бар ғой енді автоматически қой жіберіңіз деген, енді ол бала кеше республикадан халықаралық байқаудан келді. Сол кезде директорлер айтады ғой, Латиф тапсырмай қойсын. Жоқ ағай, мен тапсырамын. Мен тапсырамын, экзаменге кіремін. Мен уақытым келіп тұр ма, документ бойынша тапсыруым керек па, мен экзаменді тапсырамын. Өзі солай тұрып алатыны бар. Енді ол баланың өзінің ісіне, өзінің кәсібіне, осы сабақтарына ұқыпты қарайтыны. Жауапкершілікпен. Осы нені айтайын дедім. Осындай байқаулардан өзін ысылғанын деп ойлаймын. Осы бір концерттің алдында, енді далада өтетін концерттер техникалық ақауларға байланысты бір записьтермен айту керек болады ғой. Латиф кеше бірінші үйінде келіп, апай, мен живой айтам деп жылап, маған түнімен маған сообщение жазып. Қазір өзінің мықты несі деп ойлаймын, жаңа өзінің жауапкершілігін сезініп, өзінде сенімділік пайда болған сияқты осы байқаулардан кейін. Ал енді осы Қазақстан дауысында орындайтын әндердің легін кім таңдайды, өздері шеше ме? Кешегі орындаған әні қандай болды? Бүкіл барлық әнді ол жақта білесіздер, сіздер музыкалық редактор бола жатты, дизайнерлер бар, киетін киімі. Маған бір жеті бұрын жібереді, осындай әні орындайды. Мен бұл жақтан тональсын тауып, өзім оқушым болғасын, оның қандай тональс айтатын бәрін білем ғой. Сөйтіп таңдап, ар жаққа өзі оркестрге, бендқа өзі несін жасады. Сіз байланыста отырасыз ғой? Иә, байланыста отырамын. Өзі бұл финалда да өзі қандай ән айтатын білем. Оған тапсырма беріп, сөзін жаттатқызатын, әнін жаттатқызатын аяқта отырып біз ғой. Дәл қазір Латиф Астанада, иә? Астанаға қашан келеді? Дайындық қашан басталады? Болды, дайындық басталып кетті бүгіннен бастап. Міне осы суббота уже полуфинал. Негізі сізге хабарласып дауыс беріңіз. Бір апта қалды, иә? Бір апта қалды, иә. Енді ұстазына хабарласып, ағай, мына ән маған ауыр деп айтпай ма? Өкпе дегеніне олай? Маған айтады, ағай, мынау қалай болады. Бірақ Латифке тапсырма бердің, 2 сағаттан кейін бір әнін 3 шумағымен бер. Латиф 1 сағаттан кейін маған звондап жатқа айтып береді оны.
өте сондай тиянақты қарайтын бала, ол қандай тапсырма бересі, мен өзім енді алшынша итальянске берген кезде бір-екі күн кететін жаттауы мойында көріп. Ал кейде өзім таңғалып қалам, ағай мен жаттау алдым деп сымандап тұрған кезде. Ал енді жартылай финалда қалай шешіледі, дәл осылай дауыс беру ме? Жартылай, мен дәл қазір білмеймін қалай болатынын, мен алдыңғы сезонда қараған кезде, мысалы, әр тәлімгерде 100% болса, мысалы, мен Латифке 80%-ді берем, олай 10-10-нан деп 100%-ді бетіп бөліп береді де, қалған дауысты халық дауыс береді деп, мен ойымша. Дауыс беру мен кеше прямой эфирде айтқан болатын, дауыс беруді тоқтатпаңыздар деп. Бұйырса, осы сенбі күні барша ақтөбеліктер дауыс берсеңіздер. Сенбі күні қай телеарнада және де сағат нешеде көрсетіледі? Қазақстан ұлттық арнасында сағат 7:30-да басталу керекті. Батыс уақытымен. Сосын 9:30-нан. Енді уақыты өзгеру мүмкін, білмейміз. Ал енді біз дәл қазір тікелей эфирдеміз. Мүмкін бізді Латиф тамашалап отырған болар, немесе сұхбат біткеннен кейін сілтемесін көруі мүмкін. Осы ретте Латифке өздеріңіздің тілектеріңіз сәлем жолдап қойыңыздар. Әтшір Гүлназ өзі. Латифке сәттілік тілейміз. Қорықпа, өзіңе сенімді бол. Өзіңе сенімді бол, біз сенімен біргеміз. Енді осында қолдаушылары бар. Латиф дәл қазір бақытты. Тек қана Латифке жеңіс тілейміз. Ақтөбеге жеңіспен оралып, дәл осы студияда Қазақстан дауысы балалар мегажобасының жеңімпазы болып отыруына тілектеспіз. Алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, ал сіздер дәл осы сенбіде Қазақстан ұлттық телеарнасында кешкі сағат 7-де Қазақстан дауысын көруді ұмытпаңыздар. Ақтөбелік жерлесіміз Саламат Латифті қолдауға баршамыз дүйім жұрт болып асығайық.